Ассалаумалейкум, табиғи ашытқының жасалу ең оңай жолын көрсететін боламын. Бұл видеода сары және қызыл алмадан жасалынған ашытқылар. Кез келген алмадан жасасаңыз болады, бірақ қызыл алмадан жасалынған ашытқы өте жақсы шығады. Қызыл алманы алып, қабығын және ортасын ғана суға салып, жылы жерге қоямыз. Крандағы суды алсаңыз да болады, жылы немесе салқын болса да айырмашылығы жоқ. Ең басты назар аударатыны пластмасс крышка жабуға болмайды, себебі ол ауа жіберіп қояды. Бұл жерде крышканың ең мықты жабылған түрі керек. Қызыл және сары алманы алып, осылай салыстырып қарап жасап көрсеңіз болады. Қызыл алманың шариктары көбірек және тезірек закваска дайындауға болады. Ал сары алма көбінде шариктары аз және закваска жасаған кезде, нанды илеген кезінде тез көтеріле қоймайды. 2-3 күн жылы жерде тұрып дайын болған заквасканы алып, бір стакан банкаға құйып, үстінен 4-5 қасық ұн салып араластырамыз. Дайын болған массаны жылы жерге қоямыз. Ол бетіне дейін көтерілген күтеміз, содан кейін тоңазытқышта сақтасаңыз болады. Және пергаменттік бумагаға салып, кептіріп алсаңыз болады. Оны үгітіп бірнеше уақытқа сақтауға болады. Ең бастысы заквасканы орамалға орап, жылы жерге қоюды ұмытпаңыз. Каналда нан пісіретін видеоларда шығады, сондықтан каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыз. Ассалаумалейкум.